ислам дінінде ол бір шекке келу жоқ. Мұсылман адамның іс-әрекетінен егер бір басқа адамдар ислам жайында, мұсылмандар жайында жаман пікір қалыптасатын болса, ол үшін ең бір қасіретті нәрсе сол да. Кейбір туыстардың тамағын жемей қою, мысалы бір кәпір деп айту, жалпы кәпір деп айтудың өзі өте қауіпті нәрсе. Мұндай сөз пайғамбарымыздың мұсылман дейді басқа мұсылманға, яғни егер біреуді кәпір деп айтатын болса, ол кәпір болмаса, ол өзі кәпір дейді. Кәпір деп айтудың сөздің артында не тұр, қандай мақсат тұр оларда? Яғни ол сол кәпір деп айту арқылы олардың арына, олардың малына, дүние мүлкіне, жанына тіпті қол сұғу тұр да, соған өздеріне рұқсат беру бір несі де бұл процесі. Яғни адамның кәпір екені, адам мұсылман екені ол бір Аллаға аян нәрсе. Пайғамбарымыз хадисінде келеді, бір адамдар бар дейді, сырттан қараған кезде мұсылман секілді өмір сүреді дейді. А бірақ өмірінің соңында бір қателікке алдырып діннен шығып кетуі мүмкін дейді. Сол секілді бір адамдар бар дейді, бір қарасаң дейді, мүлдем дінге қатысы жоқ адам секілді көреді дейді. Бірақ өмірінің соңында Алла Тағала оған хидаят беріп, мұсылман болып кетуі де мүмкін дейді. Сол үшін мұсылман адам екінші бір адамды еш уақытта кәпір деп айыптамайды. Олардың қателіктері әлбетте мынау ұлттық сана сезімді бойынан қалыптаспауы да негізінде. Өйткені ол мүмкін ол тәрбиеден қате кетуі мүмкін, сол жанұяда болған тәрбиеден. Сол жанұядың өзінде мысалы әке шешесі болсын, ата әжесі болсын, оны бір елін, халқын сүюге деген бір тәрбиені мүмкін үйретпеуі мүмкін. Қарапайым қазақтың жырларын, қазақтың батырларын, ертегілерді оқымауы мүмкін. Психикалық жерде ауытқулар да болуы мүмкін, жерде енді әртүрлі себептер бар. Мұсылман адам екінші бір адамды кәпір, кәпір емес деп бұл бөлу, ол оған құқы да жоқ діни тұрғыда. Аллаға ғана мәлім нәрсе. Пайғамбарымыз бұл істі өте қатты ескерту жасаған екен.